Дертіне дауа іздеп шетел асатындардың саны артып келеді. Отандық дәрігерлерге сенімнің төмендігі ме, әлде білікті маманның жоқтығы ма? Бұл жайында өнер қайраткерлері не ойлайды екен? Толығырақ келесі бейнесюжеттен таныс болыңыздар. Медицина ғылымы күн санап дамып келеді. Себебі ұлт саулығы мемлекеттің әлеуметтік жағдайын, экономикасын, мәдениетін жетілдіретін бірден бір фактор. Алайда отандық денсаулық саласының қарым-қабілетіне күмәнмен қарайтындар жоқ емес. Олар шетелде де ем алу үшін 500 миллион доллар жұмсауға әзір. Дәл осы шетелге барып, ана шетелге барып, мына шетелге барып емделіп жүрген балаларымызды өзімізде емдеуге болады. Ол үшін біздің биліктегілер, мына денсаулық саласын басқарып отырған азаматтар соған қатты көңіл бөлу керек. Біз мына жас университет оқып отқан, медицина университеті оқып отқан жас білімді мамандарды сол жаққа жіберіп, үлкен жақсы тәжірибеден өткізуіміз керек. Отаншыл сол керемет мамандарды біз өзімізде де дайындай аламыз. Қазақ халқы білімсіз халық емес, дарынсыз халық емес. Қазақтың жастары қазір кез келген білімді, кез келген кәсіпті меңгеріп ала алады. Біз қазір осыған үлкен ден қоюымыз керек. Сонда біз өстіп пайдадан ақша керек деп шырылдамаймыз, өзімізді емдейтін болсақ. Мемлекеттен бөлінетін квота кезегінде тұрғандардың саны жыл өткен сайын артпаса кемімеген көрінеді. Квота көмегіне жүгінетіндер сәбиінің дертіне шипа іздейтін ата-аналар. Басым көпшілігі қалтасы көтергенше емдеуге барын салса, енді бірі халық арасындағы мейірімді жандардың көмегімен емделуде. Қайырымдылық шараларынан қол үзбеуге тырысатын өнер жұлдыздарының осы тақырыпта ойын білген едік. Егемендігімізді енді алып жатырмыз. Біртіндеп, қанатымыз енді ғана жайып келе жатырмыз. Қанатымыз енді ғана жайып келе жатыр. Шетелдегі бұрыннан келе жатқан медицина, дамыған медицина онда. Сондықтан болар шетелге барып емделіп жатады. Көбісі. Сондай маман иелері біз өзімізден де жастардың ортасынан шықса екен деген тілек. Медицинасы дамыған алдыңғы қатарлы елдердің бірі болсақ деген тілек. Тілектеріміз қабыл болсын. Ежелгі қазақ даласындағы бақсылар мен халық емшілері дәрі дайындай білген. Түрлі шөптер мен азот қышқылы, күкірт қышқылы магнезий сынды сол уақытта ғылыми медицинада қолданылған дәрі-дәрмектерді де пайдаланған көрінеді. Кейбір деректерге сүйенсек, 19-шы ғасырдың соңында Қазақстанда зерттеулерін жүргізген Соколов бақсылар адам анатомиясын білмесе де, олардың кейбіреулері күрделі хирургиялық оталар жасаған деп көрсетеді. Қазақ даласында кезінде медицина өте жоғары деңгейде дамыған. Біздің бабаларымыз қандай шөпті қай кезде ішу керек, оны қалай пайдалану керек, соның барлығын қазақ медицинасы бүгінгі Тибет медицинасынан кем болмаған. Бірақ сол дәстүр Тибетте сақталып қалғанымен бізге өкінішке орай мына 70 жылдық Советтің салқын саясаты кезінде біз өзіміздің жауһарларымыздан айырылып қалдық. Олар арасында заманауи техникамен жабдықталған медициналық орталықтарды көптеп салу үрдісі көңіл қуантады. Тіпті күрделі оталарды да сауатты дәрігерлеріміз өткізе алатын жағдайға жеттік. Алайда халықтың сенімінен шыға білетін мамандардың біліктілігін арттырып отыру қажет. 50 жылда ел жаңа дейді қазақ. Алла нәсіп етсе бізде де небір жаңа жастар, ғалымдар, жас мамандар оқып, білім алып жатыр. Оның ішінде гранттар мен шетелдерде оқып келіп жатыр. Болашақта осындай оталарды, осындай деңге жалпы медициналық көмектерді өзіміздің елде болашақта біздің өзіміздің дәрігерлер, ақ халатты абзал жандар жасайды деген сенімдеміз.